Сәлем баршаңызға. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бестің шайына немесе таңғы асқа ұсынатын, оңай жасалынатын тағаммен бөлісемін. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен бір шай қасық тұз, сұйық май, ыстық қайнаған су араластырамыз жақсылап. Онымызды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Басында осылай қасықпен илеп алған ыңғайлы, сосын қасықты алып, қолымызбен жақсылап илейміз. Неке жан жағында құмдарын алып, өте жұмсақ та емес, өте қатты емес, орташа қамыр илейміз. Неке осылай илеп алдық, дайын қамырды пакетке салып, алып қоямыз. Енді ішіне салатын салмасы, менде жусай мен аскөк, яғни укроп. Міне осылай турап аламыз. Барлығын бөлек ыдысқа саламыз. Салмасына енді өз қалауларыңыз бойынша салсаңыздар болады. Жусай мен жұмыртқаны, немесе творогпен, сүзбемен. Қалауыңызша тұз, бұрыш, және сұйық май қоямыз. Енді қамырымызды осындай бөлшектерге бөліп аламыз. Не барлығын осылай дөңгелектеп шығамыз. Неке осылай төп дөңгелек қып жаямыз. Өте қалың емес, шұқалау болса тіпті жақсы. Шамамен ішіне салмасын 1,5-1 ас қасық саламыз. Жан жағын жақсылап бекітеміз. Неке дайын. Барлығын осылай істейміз. Дөңгелектеп жайып, ішіне салмасын салып, неке салмасын. Қараңыздар, 1,5 немесе 2 ас қасықтан, немесе 1 ас қасықтан өте толтырып салмаңыздар. Міне шетін бекітеміз осылай саусағымызбен, қаттырақ бекітіп, ашылып кетпейтіндей етіп бекітіп шығамыз. Неке дайын. Енді табамызға кішкене ғана май құйып, 1 немесе 2 ас қасықтан екі жағында сап-сары етіп пісіріп аламыз. Неке өте көп майды шылқылдатып құймаңыздар. Сосын үстінен сары маймен жағып шығамыз, жұмсақ болуы үшін. Не қараңыздар, барлығын осылай пісіріп алдық. Не қараңыздар, өте дәмді болады. Бір жасап көргеннен ақ сіздерге ұнап қалары сөзсіз. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған Эльмира, келесі видеоларда кездескенше. Астарыңыз дәмді болсын.